Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Қарағанды облысының Жаңарқа ауданында Жаңарқа жамалы деген атаумен құмай тазылар жарысы өтті. Аңшығыз Жамала Парова осы өлкенің тумасы, бала күнінен әкесіне еріп, саятшылықты жанына сергеткен. Жарысқа ол да өзінің итін қосты. Жалпы сайысқа 70-ке жуық құмай тазы баптаушылар қатысты. Ұлттық құндылық жанашырларының айтуынша, еліміз бойынша 1000-нан аса тазы бар, соның ішінде іріктелген құмайларының саны 300-ден асады. Соңғы жылдары Жаңарқа ауданының Атасу, Ақтүбек, Ералиев және Түгіскен ауылдарында тазы өсірумен айналысатындар көбейген. Бұл жолы Атасу кентінің тұрғыны Заңғар Құттыбайдың бағы жанды. Ол мұнда үш бірдей итін әкеліпті. Құмайларының бірі бас жүлдені жеңіп алды. Бұған да бір күтім керек қой. Өзінің арнай тамақтары бар. Витаминдер беріп тұрамыз. Кешке бір мезгіл серуен. Сол анда-санда аңшылыққа да шығып тұрамыз.